Баршаңызға қайырлы күн достар, сіздермен Динара. Бүгін сіздермен жасымық сорпасын дайындайтын боламыз. Дәмі өте керемет болып шықты. Рецепт ұнап жатса жасап көріңіздер. Біз кастрөлімізді қыздырып, үстіне зәйтүн майын құйып, жақсылап қыздырып алатын боламыз. Кубиктап туралған сарымсағымызды саламыз. Оның үстіне сәбізімізді салып, жақсылап қуыратын боламыз. Картошкамызды саламыз. Барлығын жақсылап араластырып қуырамыз. Оның үстіне бір қасық ұнымызды салып, араластырып, үстіне бір шай қасық томат пастасын саламыз. Жасымықты жақсылап жуып, салып, үстіне біраз су құйып, бір қайнатамыз. Дәміне қарай тұзын саламыз. Бетіні жауып, бір қайнатып алатын боламыз. Міне біздің жасымық сорпамыз 1 лит қайнады. Енді үстіне қалған суымызды құйып, барлығы жұмсарғанша қайнатып пісіріп алатын боламыз. Біздің жасымық сорпамыз міне дайын болды, барлығы жұмсарып пісті. Ендігі кезекте бізде кептірілген бір қасық мятамызды саламыз да, үстіне бір жарты лимонның суын қосамыз. Суын қосып, жарты лимонды сорпамызға салып, 20 минут бетін жауып, қойып қоятын боламыз. 20 минуттай тұрды. Енді біз лимонымызды алып тастайтын боламыз. Енді осы дайын болған сорпамызды погружной блендермен барлығын езіп шығатын боламыз. Не көріп тұрғандарыңыздай барлығын езіп алдық. Барлығы езіліп, осындай жасымық сорпасы бізде дайын болды. Осы сорпаны жасап көріңіздер. Дәмі өте керемет болып шығады. Балалардың ең сүйіп ішетін сорпасының біріне айналады деген ойдамын.